Саламатсыз ба, Аида Мұхтаровна! Мынау менің 8 жасар қызымнан шыққан құрттар, слиздер. Қараңыздаршы, масқара, осындай құрттар шықты. Сізге рахмет, Алла разы болсын сіздерге, жұмыстарыңыз оңынан болсын. Результаттарымыз бар, құдайға шүкір. Баламнан да, қызымнан да шығып жатыр. Баламкін анау күні жібергем қыздарыңызға. Сенше, мынау Мадинаның құрттарын көрдіңіз ба? Мынаның бәрі, слиздің бәрі құрт екен ғой, өлең бәрі. Қарасаңызшы, ішім ауырды, ішім ауырды деп ішіп еді. Слиздерді ішті, қарасаңызшы. Мына результаттарын көрдіңіз ба? Мына қараңыз, мына ішіндегі мына резинка сияқтысын. Мына мынаның бәрі, мына қараңызшы, не деген масқара! Бұл үлкен жігіт болғанда қандай болады екен? Аида ханымға көп рахмет, сіздерге рахмет. Қараңызшы мына результаттарымызды.